саламатсыздар ма мен алшынбаева нұрғайша Ералы қызы, түркістан облысы отырар ауданы мұхтар әуезов атындағы жалпы орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі сабағымызды бастаймыз адам жанының құпиясы бөлімі сабағымыздың тақырыбы төлеген айбергенов сағыныш өлеңі оқу мақсаты шығарманы басқа өнер түрлеріндегі осы мазмұндас туындылармен салыстырып тарихи және көркемдік құндылығын бағалау бағалау критерийлері шығарманы салыстыра алады тарихи және көркемдік тұлғасын бағалай алады төлеген айбергеновтың Сағымбай барсаң таулар да сенің алдыңнан шықпас асқақтап деген өлең жолдарын шекараның кіре берісіне алтын әріптермен жазып қойса да артық емес Сағымбай сүймей тұрып өлең жазбаған ақынның оптимистік жырлары адамды өмірге өзгеше қырынан қарауға үйретеді төлеген сияқты қадау ақындардың тегеуріні өзіне ешқандай теңеуді дарытпайды ол шын мәнінде ақын еді шығармашылық бабына келген отыз жасында мезгілсіз өмірден озған ақынның қасынан кейінгі қазақ поэзиясына жаңа түр өзгеше өн бергені жасырын емес төлеген айбергенов поэзиясының әсеріне елігіп ақ жүректі ақынның егіле төгіле жырлауына еліктеп өскен жыршылардың бірі мұхтар шаханов талай шырғалаңға ұшыраса да махамбет мінезді төлегенше жазуға талпынған ақын ол өз сөзінде төлеген айбергенов шәмші қалдаяқов үшеуміз ерекше достық қарым қатынаста болдық анам марқұм он үш құрсақ көтерген соның ішінде менен басқасы түгел о дүниелік болып кеткен неше балаңыз бар деп сұраған адамдарға менің үш балам бар үлкені шәмші қалдаяқов ортаншысы төлеген айбергенов кішісі мына мұхтар дейтін шәмші де төлеген де анамды ерекше қадірлейтін деді бірінші тапсырма оқушылар топқа бөліне отырып әр топ өздеріне ұсынылған ақын жазушылардың мен төлеген айбергеновтың шығармашылығын салыстыра отырып талдайды бірінші топ төлеген және мұхтар екінші топ төлеген және мұқағали үшінші топ төлеген және қасым екінші тапсырма шағын эссе жазу төлеген айбергенов шығармаларындағы тарихи және көркемдік құндылықтың орны тақырыбында эссе жазу дискриптор шығармалардағы тарихи және көркемдік құндылықты таба алады өз бағасын бере отыра эссе жаза алады қосымша деректер он жылдай ғана жыр жазды қазақтың біртуар ақыны төлеген айбергенов аз ғана ғұмырында қазақ әдебиетіне сүбелі үлес қосты найзағай отындай жарқ еткен жырлары қазақ поэзия әлеміне жарық жұлдыз болып қосылды қазақ әдебиетінде оны фариза оңғарсынова мұхтар шаханов сияқты әдебиет майталмандары ұстаз санады мұхтар шаханов ол туралы бір өлеңінде ұлтына кім жақын алыс айқындайтын ел ғана он том өлең жазғандарды кетті ұмытып кең дала бірақ шағын он өлеңмен он миллион қазақты толғандырған таң қалдырған махамбет пен сен ғана деген еді нағыз жыр перзенті аз ғана ғұмырында халқына шынайы поэзияның шырынынан дәм татқызып терең ой мен мөлдір сезімдерді тек өзіне ғана тән табиғи даралықпен шебер бейнеленген дарынды суреткер жарық дүниенің отыз ақ жыл сәулесін көрген ақын бізге отты жыр өлмес өлең қалдырды ақын мұқағали мақатаев жыр перзентіне арнаған төлегенге өлеңінде тұңғыш көрдім өлгенін шын ақынның қызарып батты ертеңгі шығатын күн тұрғай өлең шырылдап бара жатты аузында ажал деген сұрапылдың деп жырлапты кері байланыс үш екі бір сандары арқылы кері байланыс жасалынады үш негізгі ақпарат екі маңызды факт бір қорытынды сабағымыз аяқталды назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет